Мінекей, достар, обой жабыстырудың жолы: бірінші клейді былай, осылай істеп аламыз. Міне, көріп тұрсыздар ма? Валик керек, шелек керек. Осындай обойды бірінші қырқып аламыз, бірдей подборка жасайтын жеріне теріп, мына шетін, гүлдерін келтіріп аламыз, бәрін кесіп, сосын теріс жағына осылай клейді жағып шығамыз. Бір тегіс, барлық бірдей етіп тез тез. Арасында кішкене қалып кетсе, ештеңе қылмайды ол, өйткені стенаға да былай жағып, екі жаққа жағып жабыстырамыз. Міне, осылай жағамыз. Жаққаннан кейін осылай бір жағын жабамыз, осылай. Міне, екінші жағын жаптым. Енді стенаға жабыстырамыз қазір. Міне, клейді стенаға жағып жатырмыз. Шеттерін осылай кисточкамен жағып аламыз, міне. Міне, обойды жабыстырып жатырмыз, екі жағын ашып. Міне, ауасын шығарамыз басып. Ауасын шығарамыз. Міне, осы валик жақсы, міне, көріп алыңыздар. Былай басамыз, міне. Міне, плинтустың үстін осылай кесеміз. Мінекей, осылай әдемі болып кесіледі үсті. Енді мына жер қалды қазір.